Армысыздар, құрметті телекөрермендер, эфирде сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы, және мен оның жүргізушісі Жанар Датқызы. Студия қонағымен таныстырып өтейін. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының штаттан тыс бас мектеп дәрігері, және нөмір бірінші қалалық емхананың мектеп және мектепке дейінгі бөлімінің меңгерушісі Айғайша Тұрарбекқызы келіп отыр студиямызға. Қош келдіңіз. Қазір елімізде мамырдың 14 мен 24 аралығында 10 күндік өтіп жатыр салауатты өмір салтын қалыптастыру деген. Осы жөнінде айтып өтсеңіз. Мақсаты қандай 10 күндіктің? Біз бұдан бұрында сәуір айында тағы да балалардың оқушылар арасындағы дұрыс тамақтандыру, тамақтану жөнінде 10 күндік өткізген болатынбыз. Соның жалғасы есебінде әлі де салауатты өмір салтын қалыптастырып, жас әдемі ұрпақ өсіру мақсатында бізге тағы да орталық басқармадан осындай хабарлама түсті. Салауатты өмір салтын қалыптастыру үшін керекті әртүрлі жағдайдағы соның ішінде дұрыс тамақтану, немесе болмаса таңертеңгі гимнастикалар, мектеп жасындағы балаларға қалай қалыптастырып үйлестіруге болатын жағдайда осы қазір 10 күндік жүріп жатыр. Әртүрлі мектептерде олардың барлығы тапсырылды. Жоспар бойынша әр мектеп өзінің жоспарлы түрде істеу керек істерін жасап жатыр. Оның ішінде дұрыс тамақтану бірінші тұрған мәселе деп есептейміз өзіміз. Дұрыс айтасыз. Жалпы Гиппократтың сөзі бар. Сіздің тағамыңыз дәрі, ал дәріңіз тағам болсын деген. Жалпы дұрыс тамақтану тәртібін сақтау дегеніміз не? Дұрыс тамақтану тәртібі дегеніміз, ол дегеніңіз ауру бұрын, ол біздің өзіміздің жай кәдімгі халықтың тілімен айтқанда жаман ауруды жақсы тамақ жеңет деп айта береді. Ол сол сөзге сенсек, шындығында да дұрыс тамақтану дегеніңіз, біз өзіміз айтамыз ғой, көмірсу, майлар, бізде ақуыздар, барлығының бірдей дәрумендер, минералды қоспалар біздің жеген тамағымызбен бірдей жақсы түскен жағдайда бізде жаңағыдай дұрыс тамақтану болады. Ол жалғыз жаңағы құрамы ғана емес, ішетін тамақтың ол уақытында, мезгілімен дейміз, соның барлығы дұрыс тамақтануға жатады. Біз бір төрт деп бөлеміз, бір дегеніміз бізде мысалы ақуыз бен май бірде бір қатынаста болса, төрт есе көбі бізде көмір сулар болып келеді. Сосын барлық тамақта дәрумен болу керек. Әртүрлі тамақтың өзінің әртүрлі құрамында дәрумендер бар. Солардың бәрі уақытында дұрыс жаңа түскен кезде организмге, онда дұрыс тамақтану дегеніміз сол. Айғайша Тұрарбекқызы, сіз тікелей балалармен жұмыс істейсіз. Мектепке дейінгі балалар, мектеп оқушылары. Жалпы қазір кез келген, қазір гастрит, асқазан аурулары және артық салмақ балалар арасында өршіп тұр. Жалпы облыстық денсаулық сақтау басқармасы берген мәліметтерге сүйенсек, артып отыр үлесі. Бұл да дұрыс тамақтанбаудың салдарынан ғой. Осы жөнінде дұрыс айтасыз. Бұл тамақтануға келетін болсақ, біздің мұна соңғы шайлық квартальный отчет дейміз, 90-дық қорытындыға қарап отырсақ, бізде мысалы ең бірінші қазіргі өсіп тұрғанда медициналық жаңағы қаралудан өткеннен кейін балдардың ең көп ауру бізде көз ауру екен. Ол дегеніңіз жаңағыдай миопия дейміз, әртүрлі жағдайдағы көздің көрілмеуі. Екінші орын алып отыр бізде бұрынғымен салыстырғанда семізділік. Ол деген екеуі де қарап отырсақ, біріншісі жаңа компьютерда дейміз, әртүрлі болмаса телефонда дейміз, көп отыру, ұзақ отырып сонымен жұмыс істеу. Басты себебі осы? Ең басты себебі жаңа миопияда отырғанымыз көздің дұрыс көрмеуілігі, әртүрлі оның салдарын апарып отырғаны, әртүрлі диагноздарға ол біріншіден компьютерде көп отыруы және уақытсыз түнде де күндіз де отыруы, компьютер болмағанда жаңа телефонмен отыру. Сосын екіншісі семіздік дейміз, ол дұрыс тамақтанбау біріншіден, екіншіден қозғалыс жоқ. Ұзақ жаңағы компьютердің алдында отырған бала, жаңағы айтылып отырған гимнастиканың біреуі де жасалмайды. Бұрындағыдай жүгіріп жүрген бала жоқ. Тек қана спортпен айналысатын балалар ғана жаңа көбіне көп жақсы дене салмағы бойына жақсы келеді.
ал қазіргі жағдайда көп балаларда семіздікпен қатар низкорослы істейміз, бойы кішкентай болып барады. Әсіресе ер балаларымыздың бойы кішірейіп, оның барлығы жаңа дұрыс тамақтанбаумен қозғалыстың дұрыс емес болғандығы. Бұл неше жастағы балаларда көптеп кездеседі жалпы? Артық салмақ осы? Артық салмақ екінші класстан бастап. Сол айтамыз 10-шы класстарға дейін, 9-шы класқа дейін, көбіне 9-10-дарда балалар жалпылама түсінеді. Бірдемемен, бір спорттық шарамен болмаса, өздері бір қосымша немен айналысып, кішкені балаларда қозғалыс бастайды. Өздерде түсінемі дейім, ал 6-шы класстың балалары, 5-6-7-шы класстың балаларында семіздік қазір тұрғанда өте көп болып тұр. Сол сияқты миопияда өте көп болып тұр. На көздің көрмеуі осы жастарда көбейіп тұр. Бұрынғымен салыстырғанда жылдан жылға өсіп келеді. Қалай алдын алуға болады? Жалпы қарасаңыз, қазір мектепте балалар, мектеп оқушылары ұстап, ақшалашты ұстап жүреді. Дұрыс айтасыз. Мысалы, оны атаны қадағаламайды, не сатып алғысы келсе, соны тәттілер де жейді жиілік, мысалы, зиянды тағамдар жеп жүреді. Дұрыс айтасыз. Қалай алдын алуға? Мысалы, біздің тарапымызда, нені мен 100% барлығын балаларға түсіндіріп, үйлестіріп атамыз деп айта алмаймын. Қолымыздан келгенше, мысалы, кешегі 10 күндікте де түсіндіріп, мысалы, біз бір жайғана сөзбен, сіз Кока-Кола ішпеңіз, оның мындай зияны бар деп қана қойып тұрған жоқ. Мысалы, Кока-Коланың құрамында бір ішкен, мысалы, бір литрлік Кока-Коланың құрамында 60 келген шекер бар екен. Не деген масқара ол бұлай қарасаңыз. Соны солай түсіндірдік мысалға. Болмаса жаңағы фридиміз, болмаса қанау чипси дегендер бар емес па? Оларда тұздың құрамдары 100 есе көбейді. Басқан есептемегенде 100 есе. Мысалы күніне бала бір деме грамм тұз жесін, мұншама грамм шекер пайдалансын дейтін болсақ, олар жаңағы нормадан болуға тиісін асыра мықты қатты енді жүздеген. Ата-аналар қадағалау керек шығарда? Оны жаңағыдай мектеп басшыларына да, оны әкімшіліктерге де барлығына да айтылып келе жатырмыз. Жаңағы мектеп асханаларындағы тамақты дұрыстасақ, қол жетімді қылып дайындасақ деп. Сол орайда біздер алдыңғы жылдар, 16-17 жылдарда мектеп асханаларын тексеріп, олардың қандай тамақтарды пайдалануына мән беріп қарағанда, оқушылар жаңағы аз қамтылғандарға беретін ақысыз тамақтар бар. Ол енді үкіметтің тарапынан, болмаса басқа да тараптардан контролден отыр, бақыланы отыр. Ал жаңа өзіңіз айтқандай, қалтасында өзінің ақшасы бар, әр оқушы, әр нәрсені алып жүйеге жаңа несі бар, құқысы бар. Сондай балдар жаңағы біздер дайындаған балдарға жаңа өте дұрыс тамақтанумен дайындаған тамақтарды көбісі алғысы келмейді. Ол дегеніңіз ата-ананың үйретуі де ойлаймын, бастан баланың қалыптасуы деп. Үйден құлағына құйып жіберу керек. Әрине, солай. Мына тамаққа жолама, мына тамақты жеңіздер, мына тамақты болмайды. Я болмаса, тамақ жеңіз келмесе, өзіңіз дайындап беріңіз. Әртүрлі жағдайда қазір жақсы ғой, неше түрлі ыдыстар бар, тазалықты сақтап тұратын, режимді сақтап тұратын, соған салып беруге болады. Егерде асхананың тамағына былай сенімсіздік туғызатын ондай жағдайларда болып жатыр, ол ата-анаға енді бірінші ата-анаға тікелей байланысты болып тұр. Қазір мектепке жақын орналасқан дүкендер бар, кез келген бала бар, сатып алып жатады. Осы жерде кеңес беріп өтуіңізге болады. Мысалы, ауыр салдарын айтып өтіп, дұрыс тамақтанбау. Бізде былтырғы жылғы медициналық осмотр бойынша қарағанда, енді 9 жас, 10 жас, 11 жастарда язва желудка дейміз, қарынның жарасы. Жарасы деген ауру диагноздар қойылды. Ол дегеніңіз енді бала, 9 жастағы бала қандай неде жоқ жаңа наследственный дейміз, ешқандай генетический тұрғыда балада бұрын болмаған, қапыл мысалғалық 8 жасында, 7 жасында жаңағыдай әртүрлі шағым айтып барған тексеріле келгенде балаға жаңағыдай жарақат қойып тұрмыз. Ол дегеніңіз біріншіден дұрыс тамақтанбау. Сұрастыра келіп қарасақ, бала көбіне жаңағыды керешкі, чипси, сондай тамақтарды көбірек пайдаланады. Ол дегеніңіз жараға барып тұр. Жақсы. Бізге берілген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Бүгін бізде студияда қонақта болған облыстық денсаулық сақтау басқармасының штаттан тыс бас мектеп дәрігері Айғайша Тұрарбекқызы Көппаева болатын. Ал мен өздеріңізбен келесіге дейін қоштасамын. Амандықта жүздескенше.